Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Барыс Кизет. Және де бүгін біздер дейтін Майнкрафт ойнайтын боламыз. Алдыңғы серияда демей қояйын, енді мен осы мирді дамитын боламын, себебі ана мир ол Нұрсұлтанның телефондағы мир. Мен Нұрсұлтан Кизетпен бірге видео түсіргенімді қаласаңыздар, лайк басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Менің каналыма 19% адам жазылмай көреді екен. Енді сәл тамағым, басым ауырып тұр, енді оған мән бермейсіздер деген ойдамын. Ал ендеше кеттік. Мынау менің үйім. Жерден секірсең, осындай болады. Короче, былай мінесің да, мынаған келесің, бүйтіп қарайсың. Менің үйімде онша зат жоқ негізі, бірақ мен міне осындай 21, сосын мына жақта тағы да бір железоларым бар, дамыған. Сәл даусым біртүрлі болып тұрса, енді кешірім сұраймын. Барыс Кизет емес мынау деп ойлап отқан шығарсыздар кейбіреулеріңіз, или даусым өзгермеді, білмеймін. Короче, бүгінгі серияда не істейтінімді білмеймін. Мен осындай ағаш үй соққан болатынмын енді. Ал бүгінгі серияда мен қазір сәл ағаш фармить етемін да, қора жасаймын деген ойдамын. Ә, жоқ, қора ендігі серия жасайын. Просто бүгінгі серия осының бәрін көрсету. Қараңдар, мына жағында балкон ғой, короче, мына жерінде. Менің ойымша, әдемі емес, бірақ нормально. Қараңдар, осы жерді қазғанмен. Бірақ бұл жерден алған жоқпын ана ресурстың бәрін. Шахтаға бардым, ойлап қалмаңдар. Бұл жерден алды деп. Сүйік сәл. Менің басқа бір достарыммен дамығанымды қаласаңыздар, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Мен ұрмасам да, ана кактусқа тиіп өліп жатыр ғой анау. Короче, охотаға шығып қойду керек, біздің үйде тамақтар аз. Достар, кім білмейді, мен Free Fire ойнаймын. Короче, және де мен туған күнім өтіп кетті. Білмейтіндер болса деп айтып жатқанмын ғой, бірақ көбісі білмейді ғой. Айтпағанмын ғой. Туған күнім өтіп кетті енді. Бүгін 20 қаңтар, мен бұны 21-іне салатын шығармын. Мен туған күнім 18 қаңтар еді. Өтіп кетті. Сол күні бір видео саламын ба деп жүрмін. Кешіріңіздер. Кеттік, қош, секірші. Кейде сәл телефон ба, қолыма әлде анау секірмей қала ма, біртүрлі бір нәрсе болып қалады. Мен неғып шығып жатқанымды білмеймін ше мына жерге. Мына жерге бассейн жасап қойған ба, ебать. Шынымен де бассейн жасаймыз ба, бүйтіп пульк еткізіп түсіп кететін. Ой, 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 бауырым. Бүйте салайықшы. Бүйте сал, бүйте сал. Ема. Ана жеріне жетіп тұрып, сәл бір блок жетпей қалды ғой. Ей, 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 хай, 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 хара, хара, хай. Мен не істеп жүргенімді өзім білмеймін. Просто бүгінгі видео сіздерге осындай салғанымды көрсетіп жатқанмын. Мына жерде верстак тұрады. Енді осындай верстак тұрады, осындай. Короче, қазір мен ана сиырды өлтіремін десең. Ендігі видеода мен сиырға қора салатын шығармын. Епті. Ой, өптігдік. Чё, 5 минут болыпты, 5 минут, 5 минут. Уи, мыналарды өлтірмей ақ қояйын, себебі қол рас деймін ғой мен әлі. Ема, мына жаққа да соғуға болады екен ғой үйді. Мен жаңбыр жауып кеткендей болды ше, бар ғой. Майнкрафтта кейде жолың болмай қалады ғой. Бүйтіп, короче, мынандай болады да, кетіп бара жатасың да жаңбырдың астында, жүгіріп үйіңе қарай асығып, бүйтіп талдардың үстімен бүйтіп жүгіріп бара жатасың да, сөйтіп бүйтіп секіріп, бүйтіп мына жерге өт, мына жерден секіріп бара жатқан кезіңде найзағай басыңа түсіп өліп қаласың ғой. Достар, сіздерге рахмет осы 60 подписчик үшін. 60-қа жеттік па, жетпедік па, білмеймін, қазір көремін. Осымен видеоны аяқтаймын ба деп тұрмын да, бар ғой. Бүгінгі видео қызық емес, я білем, бірақ осындай бір видео шығарғым келіп жүрген көптен бері. Ана өлтіргім келіп тұр деймін, мен өйтемін. Короче, достар, бөлмеге әшейін көріп қалған, ренжімеңіздер енді. Короче, не айтып отыр деп ұмытып қалдым. Әпшелерім шуылдап жатыр тағы да. В общем, мен ендігі видеода Free Fire ойнасам ба деп жүрмін, бірақ менің аккаунтым сливать етіп десе. В общем, аккаунтымды алып кете ма деп тұрмын да, бірақ менде ондай мықты аккаунт емес, менде ботский аккаунт, ботский. Мен енді ашқанмын ол Free Fire аккаунтты. Короче, маған Free Fire керек жоқ, просто так сендерге қалай ойнайтынымды көрсетіп, сөйтіп не істейін дегенмін ғой мен. Әлі Бермуд Бермуд ойнаймын. Негізі бар емес пе ше? Достар, короче, Нұрсұлтан KZ-ті осы жерде жарнамалап бергім келіп тұр, короче, бар емес па? Себебі дейтін Нұрсұлтан KZ дейтін жаңа канал ашқан болатын. Ана каналын тастап кетті. Екі видео, екі видео, екі видеоны бір каналға сала берген болмайды екен деді. Одан кейін мен жаңадан бір канал ашамын деді. Ана екі каналымды не істеп тастаймын деді. В общем, сол жаңадан ашқан каналына тіркеліп кетіңіздер. Иә, менде жаңа скин, осы скинді көрсеңдер, енді комментарийға жазып кетіңдер. Көрген болсаңдар. Қараңдар, лавамен қап-қара бір нәрсенің қосындысы ғой. Сап-сары лавамен. Лава негізі бұл нелерде оранжевый болады. Видеодағыдай мынандай. Мынандай, короче. Сиырлатын дейтін өріп, бірде бір сүт бермейді. В общем, Нұрсұлтан KZ-тің каналына тіркеліп кетіңіздер. Және де менің бауырларыма да тіркеліп кетіңіздер. Және де менің Абит KZ деген бір бауырым бар. Ол өте керемет бір челлендж түсірген. Сіздер соны қарамай жүрсіздер ғой. Ой, болмайды ол дейді. В общем, бар емес па? Қазір менің видеомды көріп болғаннан кейін, короче, бүйтесіңдер да, барасыңдар да, Абит KZ деп жазасыңдар. Или Абит KZ-ке айтамын, комментарийға өзінің неңнің ссылкасын қалдырып кет деп. Сол бүгінгі видеода осыны айту үшін ғана не істеген болатын, қосқан болатын. Сендер менің айтқанымды орындайсыңдар деген ойдамын. Енді айтқан емес, просто так сендердің көңілдерін көтеру үшін ол видео салып, тырысып, қанша күннен бері сол видеоны шығарам деп жүріп, әреңге шығарып, әбден сөйтіп 2 ай бұрын салған видеосын әреңге шығарып, оны монтаждап, әбден сол еңбегін бағалап кетіңіздер енді. Ше, давайте, сендермен бірге болған мен, Барс KZ. Давайте.